Сәлем достар, қал жағдайларыңыз қалай? 6-шы сынып Excel Students Book 88-ші бет. Exercise 1. Look at the pictures and read the title and the introduction. What do you think each place is like? How do they differ? Discuss in pairs. Суреттерге қараймыз, мәтіннің атауы және кіріспесін оқимыз. Бұл жерлер қандай жер екенін айтамыз. Сіздің ойыңызша, олардың айырмашылығы қандай жұп болып талқылайды екенбіз. Verona, USA is a small and quiet place. Verona, ақштағы Verona қаласы бұл кішкентай және тыныш жер. Verona, Italy is a big and lively city. Италиядағы Verona бұл үлкен және адамдары көп, сондай шулы қала дейді. Келесі екінші жаттығу. Mark the statements true, false, or doesn't say. What is the author's purpose? Мына берілген сөйлемдерді дұрыс, дұрыс емес және айтылмаған деп белгілейміз, және бұл мәтінді жазудағы автордың мақсаты қандай, соны айтамыз. Verona, USA. Verona is a state in the USA. Америка құрама ақштағы штат дейді. Бұл дұрыс емес. False. It's a quiet town. Ол тыныш қалашық. Дұрыс. It's great for people who love the outdoors. Бұл сыртта серуендейді жақсы көретін, сыртқа шыққандарды жақсы көретін, шығуды жақсы көретін адамдар үшін керемет жер дейді. Бұл дұрыс. Hotels, they are expensive. Ол жердегі отельдер қымбат дейді. Бұл айтылмаған. Doesn't say деп белгілейміз. Келесі, Verona, Italy. Verona is a historic city in Italy. Яғни тарихи жер дейді. Бұл дұрыс. True. Not many people visit it. Онша көп адам бармайды ол жаққа дейді. False. Ол өте көп адам барады. Restaurants only serve local dishes. Ресторандар тек қана сол қаланың сол традиционный тағамдар, яғни ұлттық тағамдарын ғана береді дейді, дайындайды дейді. Бұл false, әртүрлі Европа қалаларының тағамдарын дайындайды. The nightlife there is boring. Түнгі өмір ол жақта қызықсыз дейді. Бұл false. Author's purpose is to inform readers about these two cities. Яғни автордың бұл мәтінді жазудағы мақсады ол бізге осы екі қала туралы ақпарат беру екен. Келесі 2b. Fill in cozy, tree-lined, local, cosmopolitan, ancient, nature clothes. Make sentence using them. Мына сөздерді берілген нүктелердің орнына қойып сөз тіркестерін жасаймыз және соларды қолдана отырып сөйлемдер құрауымыз керек екен. Cozy деген, яғни уютный деген сөз, ыңғайлы, сондай. Tree lined деген, яғни екі шетінен ағаштар отырғызылған, яғни ағаштар сызық бойымен былай отырғызылып шыққан. Local бұл жергілікті, cosmopolitan бұл үлкен, ancient бұл көне, nature табиғат, clothes бұл киімдер, Енді the streets, tree line streets болады екен. Өйткені жаңағы көшенің екі жағына ағаштар отырғызылады, Clothes shop, киім дүкені, local restaurants, жергілікті ресторандар, cozy cafes, ыңғайлы кафелер, cosmopolitan city, үлкен қала, city walls, ancient city walls, көне қала дуалдары, келесі nature lovers, бұл табиғатты сүйетіндер, табиғат сүйушілер. Келесі осы сөздермен сөйлем құрамыз керек. Мысалы, we have a lot of tree-lined streets in Almaty деген сияқты сөйлемдер құрасаңыздар болады. Келесі, see, imagine you could live in any of the two places. Which city would you choose? Why? Use the phrase in exercise to be, to say, or write a few sentences. Енді елесетіңіз дейді, сіз осы екі қаланың кез келгенде өмір сүре алатын едіңіз дейді, қай қаланы таңдайтын едіңіз және неліктен дейді, 2b-дағы фразаларды қолданып айтыңыз немесе жазыңыз дейді. Мысалы, осылай жазсақ болады. Verona, USA is a quiet, but Verona, Italy is busy. Verona, USA has a lot of parks and tree-lined streets, but Verona, Italy has a lot of towers, bridges and palaces. Verona, USA is for nature lovers, but Verona, Italy is a cosmopolitan city. Verona, USA is a modern city, but Verona, Italy has still got its ancient city walls. Both cities have nice
clothes shops and local restaurants. Not many people live in Verona, USA, but a lot of people live in Verona, Italy, and thousands of tourists visit every year. I would live in Verona, USA because I like quiet neighborhoods. It would be nice to be close to nature. I would live in Verona, Italy because I like big cities. It would be nice to have an exciting lifestyle. Яғни соңында екеуін салыстырып келіп, соңында өзіңіз қайсын қалайсыз, соны таңдап жазсаңыз болады. Verona, USA немесе Verona, Italy қайсын таңдайсыз, соған байланысты сөйлемдерді жазасыз. Осымен 88-ші беттің де тапсырмаларын аяқтадық. Сау болыңыздар.